Ice KZ. Бүгін біз Майнкрафт ойнайтын боламыз. Менің қасымда кім? Амандасып кетіңдер. Бәріңе сәлем. Тұтайшы оны. Сәлем достар, қалайсыңдар? Онда тұтайшы. Ей, кім айтты? Я, аққашы, намай сәлемдеңізші. Лайк басып кетіңіздер. На тупой. Бүгін біз лайк басып, колокольчик басып та келіп отырыңыздар. Аққаш біздің математикам сен маған лайк бассаң, мен математикам көбейеді. Тұрсаңдаршы, ай, бассаң жоқ бұл. Аққаш біздің математикамыз көбейеді. Біздің математикамыз көп көбейеді. Шо біз анда біз онда кеттік. Ұстап біз үйде бастаймыз. Кешін орында бас. Ой, күлесті. Қуасыңдар ғой, мә. Қасында шетелге жерді, мерді, мерді. Абайлаңдар, е, қуат кетпеңдер, е. Қуат кетпей Жаман жүрген тарих. А? Жаман тарих деймін да. Иә. Бірімді ұрып жіберсең, кетесің. Иә, сол. Ол тұр. Бұны бір-біріміз ұмытып жөндеп ойнайды. Е, мына жерді қазбан, мына болды, мына жерді қазбан. Ой, Артур, қазір Та. мынаны істеймін. Мына қазайын. Ала, әлі істемейміз бе? Бірінші қазбайық та. Көне бар ғой. Ой, верстак. Істе, верстак. Болды, қазбанды. Қазба, е. Шөпті ма? Жоқ. Ол пони қазайық та. Жерді, е. Аты жағына қарап қазайық, өстіп. Е, алса жердің бәрін. Мәш, алшы. Сен қазбай қойшы, мен қазамын сен қазір жердің бәрін құлатасың. Босай. Ұрастан жоқ. Өзіміз қаза береміз. Ашу. Абайлаңдаршы, еу. Артур, еу, Артур, өзім қазамын. Қазып аттым. Құлатасың сен қазір барлығын. Алашы, екеуміз аяқта. Астына қазба құлап кетеміз. По-моему, сондай ғой. Иә, иә. Астына қазба құлап кетеміз. Иә, бірақ сажын үсті болып түсті. Қазсайшы басқа. Сол екі қоя сал мына жерге. Мә, біреу ақ түсті. Қазсайшы пайбак. Бас сондай істеп қой. Неғып сондай істеп? Үстін қазбанан. Достар, біз видео жағасына бейік. Яқ қойшы, неғып тепшек істеп қояйық мынандай, ә? Түшу. Істемей ақ қойшы. Бұл жақта түшу. Түшу. Түш деймін. Ол қазбай сен ағаш дейді. Сундуктың қасына егіп келсін ба? Мына астың қазбаны несі қойдық болды дейді. Сен де бұл тупойсың да. Астың қазбаңдар. Астың қазба вот, вот жетеді осы. Қазбаңдар астын. Дейді? Мына ішін сақ қоя. Жеді ау. Құлақ кетесің бе? Сәл үлкен болсын. Қоч, болса. А? Үлкендетпесе жынды. Болды. Жынды. Не істейміз, ә, енді мына жерде? Не бар, ә? Неден сен не бар? Ағаш үйге сайын. Бұшына екпе ортасын не қиықшы? Ей, қуатады. Не қиықшы ортасына? Ой, не қиық? Е, құлақ кетеді. Ой, шетіне еге берсін. Бұзбаңда, ей, жынды. Бұл берге емес, қаш. Құлақ кетеді. Ой, бұрыш емес. Сөз беріп тұр ғой, е? Түші. Тұра берсін болды. Құлақ кетті ме, құласа мамай. Жоқ, құламайды. Ә, бұза емес ау, керек деймін жер. Ағаш сап қойып жатырсың. Анан түсірейік та сандықты астына. Қай бұза? Е, Ә, бұзашы бұза. деймін оларды. Ешек. Сандықтың ішінде заттар алып қойсың ба? Алып қойдым. Әке, бұл ойнамай. Бол, не? Әкел маған. Әкел. Не бұзып? Бақ қоймаймын, шетіне қоймаймын адамды. Шет жоқ. Шетінде тұра берсін. Тупой. Болып салып қояды. Табишка түсақ қой. Нақ бұзба, мына күйіп қалма, жүйе бесін ба? Верста жасау. Менде жоқ қой, ағаш жоқ қой. Үсті. Жасау. Ешқайда істемей ол. Батчаның сені бағана зат. Жоқ. Мәнді. Бір факел бар болып. Ұрма. Өу. Мә. Қазір құлаймын, өу. Менде лава мен мұз бар. Сіз шешенді. Қуасың ба? Қар жасаймын. Жасы? О, бұзу керек екен ғой астына ақпаш. Абе, астына бұл блок бар екен, блок керек екен ғой. Керек па? Керек, астына блок қою керек деймін. Қалай қоямыз? Білмеймін. Саған дивентер қосылып тұр ма? Қосылып тұр. Құмай қосып тұрған жоқ. Ойбай. Қосылып тұр, қосылып тұр. Қуайым, міне чотсың, е? Қосылып тұр ма екен? Білмеймін, зат жоқ менде. Қазір бір гүлді аламын да қойып қоямын. Ол кім? Гүл. Гүлді. Бошы. Қақын шықты ма? Асым жер жоқ мені. Құма бар. Қосылып тұр екен. Қатты менде. Жедім бай. Жер жоқ менде. Бәсе енді болды. Қосылып тұр екен. Әкел, абы жеп едіңші маған биыл. Екі жер ал болды. Биыл жетеді. Жетеді аға, я? Қалай қоямыз? Шетінде қою керек қой, ә? Жоқ. Қуасың ба шетіне? Мына бұрышта блок. Оны үшеу алайық, үшеуміз істейміз. Мен бір-біріңді берейін сені. Әкел, мен бірінші қоямын. Мә? Алдың ба? Алдым. Аш сен ал. Жұмыртқаны алдым. Қанша ал? Алмайды, сақ қой. Мына Үшеуін сақ қой. Көрінбейді ғой, мына жаңбырдан. Тоқсан сатшы жаңбыр. Сал деймін. Қанша ал сенде? Көп алдың сен. Көп, көп, болды. Тағы бір жер болу керек. Қанша ал сенде? Шын айт. Менде де бір ақ жер бар. Қуады ба? Жоқ, кеттім мен. Давай, кетсек. Ортасына істейміз, ә? Ортасы жоқ. Мына шеттен істейікші, мына шеттен, мына жер. Тұршы. Мына жерге, аға, мына жерге қоямыз ау. Жоқ, бұл жерге емес. Міне мына, міне мына жерге. Астын бұзамыз онда? Иә. Тоқта. Жоқ, астын бұзбайсың. Астын бұзып істейік. Тоқташы, бете сайын. Қалай істейміз, Жерім кетіп қалды, өзіммен бірге. Бұл. Тым жақсы жерсің, мүлікке. Мен қаттым, мен қойын ба деп. Астына қойып келемін мен жерді. Қойып үлгеруге тырысамын. Давай, аспан қарап тұрып құласай. Үлгермей қалдым. Давай, мен кеттім. Жосық тесіп қалдым. Ана сепесінің ішіне мынау. Давай, мен кеттім. Мен ана бәй, ай болып тұр, мен тек қана факел ғана көріп тұрмын. Давай, кеттім. Мен тек қана факел көріп тұрмын. Ой, қазір болады, әшейін. Ой, қоймайды да қоя. Мен тек қана факел көріп тұр деймін. Қойылмайды екінші. Қоя алмайды. Хай, бұны. Кім шықты? Кім шықты? Шықты деймін. Біз де тіріміз. Айтшы. Ух, бәсе. Қай жер еді ол? Көрсетші, ай. Астына қоя алмадым. Тұршы, тұршы. Қоямын өзім, тұршы. Қойып Қойылды, үлгердім. қойылды, қойылды, болды. Қойдым. Анаған қоямын жерді. Өртеп қоямыз. Менде дым көріп тұрған жоқ. Қатып қойыпты. Артырыңдаршы, ей. Қайсысын ұрып атқанын. Айсы ұра бермеші. Мына жерге лава болады. Айсы. Видео бастап. Ақбашы, біздің подписчиктер бізге үшін тезірек күміс кнопкасын аға. Күміс кнопкасы мен қанша жылдан кейін аламын айтыңдаршы. 2 жыл. Шынында? 1,5 жыл. Болыпты, 1,5 жылдан мен тезірек кнопка, алтын кнопка, биян кнопка, сосын қандай кнопка? Ешек. Ей. Кім қуатты? Жағаласпаңдаршы. Кім қуатты? Істеші аға. Істесем бақчен, істесей десе бақчен. Іздеп ұра бермейсің аға. Жекше аузын. Короче, сендерші бұл абайлап жүріңдерші, қалып кете бермей. Айта алмайсың ғой. Абайлап, тағы жосықтар ағана. Абайлап керек. Мынаған қою керек енді, мынаның астына. Мынаның астына қою керек. Екеуі қой аға. Астына болады. Қойып бейбай тұр. Мынаның, оның, оқ емес. Артур. Қалай? Қазір мына жерден қоямын, мына жақтан ұзартып аға. Мына жерден қою керек, мынаның астына. Қазір мына жерден ұзартып қоямын. Артур түшімен қоямын, түш қоямын мен ғой. Сөйт. Артур қоясың. Ана үсті болу керек қой. Нақ екі болып қалды. Су екі болып болады. Асын бұз мынаны, асын бұз. Жерлеріміз кетіп қалып жатыр, Сен де оттымы істей алмайсың да. Бой. Үлгермеймін. Ей, Артур. Үлгермеймін. Жерлерді құрта бермеңдерші. Қанша жер? Бачен, сен қанша? Жер жоқ қой, бәрін ақ қой. 26. Болды, мына жерге ананы істеймін. Неғып жер жоқ қой, неғып көрмейді жер. Басқа жер. Бізде кирка бар ма? Давай кирка істеңдер. Тұршы, әкеші. Қазір мен істеймін. Мынаның астын қазу керек еді. Су қойшы, астына ішінде. Алдыз ба? Болды, мына жерден. Мында, кім атынан? Ары тұрыңдар. Тошы істей аласыз ба? Давай. Бұс. Бұстан? Шықты. Артық қалам. Қашшы. О, тесік па? Не? Тесік қой. Болды, алып қойдым. Артық қаламыз. Мен істей аламын өзім, иә? Екеу істей алайық та? Екеу. Екеу. А бес ананы. 5 палка. Ұру керек па? Ұлам, 5. Тағы жасашы 5 сатып аласың. Ары тұрыңдар, ей. Бай. Мә? 5 палка. Бош. Бош. Кім алды? 5-і кім алды? Ағасы екі палка. Менде. Ары тұрыңдар, ей. Мен алдым өмірде. Айтпайсың ама андай жаса деп. Қандай? Жез, андай кикар. Каменный. Жасақ қойын. Мен ағашын жасақ қойын. Айтпайсың ама еш. Давай пешке жасадым. Ағаш кешір тупой. Пешке жасадым, давай. Артур, давай, Артур. Ағаш кешір дейін каменный жасау үшін. Тұрш. Ағаш қалмады ма не? Қалды 12 ақ. Істесеңдерші енді 2 палканы жасап каменный. Қаш жасаймын мен. Неғып бұзып жатсың? Тоқташы. Әкелді. Менде жей бар ма? Еу. Тұрмайсың ба? Жей кімде? Ағаш өсті, ағаш өсті. Өлім, ағаш өсті. Жей берші, жей. Мә. Кән. Не істейсің оны? Қазір. Ағаш өсіп кетті. Ағашты бұзу керек. Қандай жерде тұрмыз? Ағаштың ішінде тұрсың. Қай тұсы? Мына беттен өтсе, бері қарай бұрыл. Бері қарай, бері қарай. Енді ана жаққа қарай. Болды. Дым өте алмайсың ма? алмайсыңдар ғой, Дым көрініп тұрған жоқ менде. Нақ. Артур, Артур. Кумаши. Аппақ болып тұр қазір енді. Ағаш ішіне кіріп кеттім. Ағаш. Тош. Қандай міне бар? Қандай? Қара жұмыртқа. Сындам. Ей, Сындырма. Не кол? Не болды? Жұмыртқа ғой, үшеу ғой ішінде. Ненің жұмыртқасы ол? Білмеймін. Тасбақа. Тасбақа. Емес, тасбақа емес. Тасбақа минза. Одан бәрібір ештеңе шықпайды одан. Ол вообще сондай бір сандық. Түсті маған. Кімге түсті? Қой, екі қой. Біреуге түсті бір нәрсе. Кім түсті? Маған түсті андай. Ана біреу екі қой, давай. Болды екі. Ей! Тұрмайсың ба? О, суға кіріп кеттім. О, жылы қайсы? Покушь? Стой. Сөзден баратын. Суға кіріп кеттім. Әлі шыққан жоқ суға. Келе жатырмын ғой. Артырыңдар. Тоқтай тұр, ана булыжниктің астын жабайық та айтшы. Кімде жер бар? Жер қаяқта? Ана жақта ішінде. Артырыңдар, булыжниктің астын Түсіп жабайық. кетті, соны алып алған соң. Артур. Кім алды? Ой. Да қуалар дейсің. Артур. Артур деймін. Өзім қоямын. Атпай тұр. Болды, қойып қойдым. Суға Шын бұлар дейсің. Суға шыққан жоқ. Шын бұлар. Мотыгасы деп бір егу керек еді ғой ананы. Нені? Ана кетіп қалды. Алыңдаршы булыжник. Ей, қаш. Ой. Мотыга істеймін. Каменный істейік та. Палка бар ма, палка? Мен жасаймын қазір. Өзім жас, мен жасаймын, мен жасаймын. Мен жасайын деп аласың. Жасап қойшы мен. Бұл мотыга. Ана ішінде андай бар, тас. Барлығын айналдырасың. Бек, камень кика кімде бар? Каменный. Ешкімде жоқ. Жас бердіңіз сонда? Қасында ана судың қасында істеймін. Істей бер. То, жанына, жанына. Мынаған тағы қосу керек еді ғой. Не? Жоқ, болды, болды, қоспай ақ қой, ей, біреу қалған. Ой, ешек. Ема, екі жану керек. Кім каменге жасап беріңдерші? Каменге қазір жасаймын. Не бұздың не мынаны? Тас жоқ, тас бердім. Тас алайын. Ал мен тоғыз андай бар. Бейін ба? Бә. Бер тас, аға. Мен. Бак. Я, ашық сақ қойна сундугы. Сундук іші тас. Ол каменный киркамен сундук салдым. Йо, астына алсын, бұзбасай. Бұзбатқан. Оны каменный киркамен алмасаң, ол жай тұрады. Бірінші мына сундук алайыншы, тоқташы. Қуасың ба? Ақы тұрады. Басқа бір қалаларға барамыз да, ой, басқа жерлерге барамыз. Тоқта, тоқта, мен көрдім. Көрдім, мен көрдім. Кән? Ох, та құм жер тұр. Қай жақтан көрдің? Доп домалақ. Кәні? Мына тұр, мен көріп тұрмын оны. Қақтасың, кән? Жоқ қой. Көріп тұрмын, көріп тұрмын. Не осыған түссің? Несіз аға? Мен судың ішінде жүрмін мен. Судың ішінен көріп тұрмын. Жоқ қой, көрдің ғой мен. Ей, бар, бар, бар. Көрдім, Қазір мен көрсетемін қазір қай жерде тұрғанын. Су жақта ма, аба жақта ма? Анау ағаш жақта ғой, былай анау жақта тұр ол бірақ. Ағаш? Ал, қыста. Ағаш егіп тұрған жер ма? Иә, иә, мына бетте ғой, мына бұрышта. Мына бұрышта. Дым көріп. Жүр, секіп қоямыз, секір. Секір. Көзіме көш, айтшы маған. Көрдің ба? Көрдім, көрдім. Ал, отыр. Көрдің жоқ мен ішіне? Мен көрдім. А, мен де көрдім, көрдім, көрдім. Көрдім, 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 көрдім. Көрдім мен, көрдім. Иә, бізге андай жасау керек, полублок. Тастан ба? Мен жасап алдым. Қанша? Жау. Ағаш қаяқта еді? Мына жақта ғой. Қай қарай секірдіңдер? Е, мына ағаш өсіп тұр ғой. Сол жаққа қарай секірсең, анау жаққа қарай. Камені полблок жасалам. Түк осы бұрышпен. Аға, мен полблок. Әкел. Ой, тоқташы, ана бәсеге. Дым жоқ қой. А, көрдім, көрдім, көрдім. Көлеңкесін көрдім. Мен де көріп тұрдым. Мен көлеңкесін көрдім, қоны көрдім. Мен де полны көрдім. Сундук бар ана ішінде, андай мен, сундукпен тасник. Ойбай, нет. Давай кеттік соған қарай. Мен кеттім, андай, аха, мынаны тас алып едім. Тас істей бер сен. Аман. Көрдің ба? Иә, қойдым. Мен ішіне қойдым. Ә, көріп тұрмын мен. Е, көріп тұрмын. Құмаш? Иә, көріп тұрмын. Жа, жаңбыр жауып кеткен еді андай. Ә, көрдім, а, кішкентай болып. Мына жаңбыр жаққаншы. Доп-домалақ болып тұр ғой, доп-домалақ. Тумақ емес. Көбейтсе, үстіне андай бүйтіп алыстан бір бөліп көрдім. Жоқ, ондай қуасың ба? Жоқ, ондай. Иә? Әне телефонда ондай. Бар. А, жоқ, ондай жоқ, Нұрбек. Жоқ, ондай. Е, ана қақ жоқ болып кетті, мына жаңбыр жоқ болу керек. Тұқтан, Көрмей қалдым мен аны. Ha, көрдім. Оны жасауға болады екен, да, оны жасауға болады екен. Жасауға болады, оны қиын бәрі жасау. Менен де алыс секіріп жатсың ғой, Нұрбек. Көрдім. Ә, немене түн басталып кеткен, несі? Кән? Азан команда. Ә, анау көрдім, ә, көрдім, көрдім. Кеттік. Азайып жатса айтасың ғой. Әкел, тас бол, бол, тезірек әкел. Қазір біте Тас салайын. бер. Көрсеш. Тас бер. Тоқташы. Болды. Өксет, домалақ сопақта бар ғой. Өзім жасап беремін. Ә, сразу жаса, тезірек. Мә, 24. Пән? Тұршы көйін. Секірсейсің, а, көріп тұрмын. Ә, мына жақтан ақ көрініп тұр ғой. Секірмей ақ көрініп тұр. Азан сонда? Астынан анандай көп болып тұр ғой дейді. Менге дым көрініп тұр анда. Менге де қойшы. Просто көлеңкесі көрінеді болды маған. Мындан азан қылдашы. Не көріп тұрмын ғой мен. Кәдімгі аға мен қара дым көріп тұрған жоқ. Қарасаң, анау сәл жерге, анау жерге қарасаң. Мына қара, менде көрініп тұр. Астына ма? Ә, астыға қарай. Дым көріп тұрған жоқ. Азан қылшы сонда. Азан қылсаң, одан да жақсы көрініп тұрады менде. Ә, жоқ болып кетті. А, анау енді көрінді, ә, көрінді. Кән жоқ қой. Көрінді, көрінді, мен көрдім. Астыда ғой, ә? Асық істе онда. Кеттім мен. Астыға қарай. Аға, аны берші, аға. Тасыңды, аға. Камень киканды. Нақ өзің көре алмай едім, нақ. Құм бар бәле, ау деймін. Аға, А, сол аға, қандай? андай берші. Тасыңды, Не беремін? тасыңды. Ой, андай. Не, балтаны ма? Жоқ, кика болады, нақ түген, аға. Кирка соның ішінде ғой, менде жоқ. Секіріп жатырмын, әдейі тура соның үстіне түсіп қаламын ба деп. Мен одан бетер жолды ұзартып жатырмын. Камень кикам күшті өткен. А, көрдім, а. Жақындап қой аға сен. Білем. Кән көрем мен. Сізге настоящий анық көрініп тұр ма, аға? Е, анық көрініп тұр. Ууу! Ох, өртеніп кетіп бара жатыр. Е, көрді, көрді. Е, құм анау, тас ау, аға, тас анау. Тас па, білмеймін ғой. Тас қой анау, тас анау, тас. Кеттік, секіріп бір. Тас анау. Кімге тас берейін? Тас, тас, тас анау. Айттық қой, Иә, білем. Ой, еше. Тас айттық қой, тас. Тас берейін ба? Қазу керек ана. Мә, тас. Қазын. Ар жағында жол бар ма? А, әкел. Тас, қаз, қаз, қаз. Қатты. Ес, маған телепорт жасап жіберші. Мә. Әй, әкел, әй, алып қойдым. Тасты, әй, алып қойдым тасты. Нұрбек, ой. Қазір. Кім қазады менімен қосып? Екеуің қассаңдаршы, мен жол істей беремін. Әкел. Мен ба? А, өзің қашшы, Нуик. Мә, мә. 18. Ойбай, айтықсы. 36 жетеді екен. Татпайын ба? Мә. 24. Алыңдама. Алдым. Алыңдама, ал. Кеттім мен. Батченің атынан көріп жүрмін. Анау төменде тұр, анау, анаған қалай барамыз? Төменге түстейші. Төменге түсе алмаймын ғой сол. Сумен түсемін, су. Суды бар, алып келемін онда. Қумашы, е. Жоқ, Алып бұл. келемін суды. Бірінші жеті бар соның қасына дейін. Жеттік қой уже, почти жетіп қалдық қой. Қан көм. Сен өлмейтін шығарсың. Көм ба кеттім мен. Секіріп түссе өлмейтін едім. Лава ақтау. Аның ағы жеткен жоқпыз, жеткен жоқпыз, жеткен жоқпыз. Жеткен жоқ татысы. Жеткен жоқпыз. Қайда ағысы? Су түссе алып кеттің ба? Алып кеттім. Суды қойыңдаршы, қаза берейін мен. Мә, бері келіңдер, мә, берем суды. Қуақ кетті ше. Ух, ауыз. Тура алып кеттім. Болды, жетіп қалдым мен анаған. Аға, қойшы бұл суды. Ана кетті анау. Енді немесе ана үстіне сумен де түсуге болатын шығар. Е, аны дыйым сияқты ма? Дыйым? Ау. Жоқ. Қайтып? Аны дыйым да сақ түседі ғой, су тазы қоқып қалады. Ананың үстінде бір нәрсе бар, е. Кәу көпкем. Бар, жетіп көріңдер, бар. Жүгіріп келіп. Дым жоқ ана үстінде. Бар, анау бір нәрсе. Дым жоқ ана үстінде, көрдім мен. Көріп тұрмын мен, бір нәрсе. Ар жағында бір бәле бар, е? Жоқ, үстінде, именно үстінде. Құмаш. Кәдімгі 15 бойы жинай. Достар, видео тоқтатайыншы. Сол видео жағасына бейік. Я бачаны. Ұзайтама. Е, бача, ну ик беш мама, камень кикат. Сен жоқ бағып атқан кезде мен бағам. Қас. Қас той. Ау! Сосын мынау қазір күні қатайын. Қатты жүгірсең де жете алмай жатыр, ә? Иә. Сумен түсуге қопай бақ. Мә, қаза бер. Әу, қаза бер! Әу! Қаза бер. Ана, ақ кетіп қалды енді. Жақында. Жоқ, ай, көрім үстіне кетіп қалдық та біз. Суға түспей жатыр. Қандай? Жақындап қалды ғой жанаған. Бұл сумен түстің бе онда? Жақындаған жоқ па, қайда бар? Қатты секіріп жете алмаймын. Ей, түсейші. Қанша қалдың бұл жиниктен? 12, 12 мә, бұйма 12. Берші. Мә, күш сауда жазып жатыр ғой, сауда. Сауда. Қай кетіп сауда дегенбіз. Мына жолдарға бізге факел керек айтыпшы, анау қазір түнде зомбилар шығып кетеді. Біздің жақтан факел алып қой. Көмір керек қой. Достар, осымен біздің видео аяқталды. Сау саламат болыңыздар. Сау болыңыз.